17 тамыздан бастап карантиндік шараларды жеңілдету ең алдымен кәсіпкерлерді қуантты. Енді кәсіпкерлік субъектілерінің қызметін қайта бастау үшін рұқсат қажет. Мұндай жағдайда сауда үйлері, шаштараздар, сұлулық салондары, моншалар, бірқатар орталықтар және басқа да кәсіпорындар жұмысын жүргізе алады. Өкінішке орай карантин бизнеске әсер етті. Дегенмен де Атамекен кәсіпкерлер палатасына жүгініп, дереу Инфо Қазақстан электрондық платформасы арқылы жұмысты қайта бастауға рұқсат алды. Жұмысты қайта бастау үшін бірнеше кезеңнен өту керек деп отыр. Ақмола облысы кәсіпкерлер палатасының Степногорск қалалық филиалының директоры Олжас Баймақов. Біріншіден сіз өзіңіздің бизнесіңізді Инфо Қазақстан веб-сайтында электрондық қолтаңба арқылы тіркеп, талаптармен танысыңыз. Егер сіздің жағдайыңыз санитарлық бақылауды қажет етпесе, рұқсат автоматты түрде беріледі. Өтініш берген кәсіпкерлердің басым бөлігі бірінші кезеңде рұқсат алды. Екінші қадам, егер әрекет авторизацияны қажет етсе, сіз өтінішті электронды түрде жіберіп, мобильді топтың келуін күте аласыз. Кәсіпкерлер палатасы мен әкімдік санитарлық қызметкерлерден тұратын бақылау тобы бар. Оларға тексеруден кейін ғана нысанды ашуға рұқсат етіледі деп отыр Олжас Баймақ. Айта кетейік, Инфо Қазақстан порталы 15 тамыздан іске қосылды. Бүгінгі таңда шаһарымызда 1000-ға жуық адам өтініш білдірген. 4-ші ықшамауданында орналасқан жергілікті кәсіпкерлер палатасының филиалы авто бойы жұмыс істейді. Қолдау көрсетеді және кәсіпкерлік субъектілердің қызметін жандандыруға көмектеседі. Осындай қызмет түрін алғандардың қатарында жерлесіміз кәсіпкер Гүлбақыт Бүркітбаева да бар. Міне бүгін біз мына карантинге байланысты ақталушы мен мына Атамекенге келдім. Осы жерде мынау специалистер бірден жұмысымызды тездетіп бітіріп бердік. Рахмет. Кәсіпкерлер өз кезегінде жауапкершілікті сезінуі және санитарлық нормалардың талаптарын қатаң сақтауы керек.